Бүгін түскі асқа не пісірсем екен деп супермаркетке барғанмын. Магийдің для макарон по-флотски деген дәмдеуішін байқадым. Сыртында рецепті де бар екен. Үйде тартылған ет пен макарон бар екені есіме түсіп, бірден алуға бел будым. Енді үйге қайттым. Рецепт мынадай екен. Бар болғаны макарон, тартылған ет, бәрі қарапайым, бірақ дәмдеуішпен ерекше болар деп үміттенемін. Алдымен алдын ала қыздырылған табада сары майды ерітеміз. Кейін тартылған етті қызарғанша 3-5 минут қуырамыз. Құрғақ макаронды салып, жай отта кішкене араластырамыз. Қайнап тұрған ыссы су құйып, бетін жаппай жаймен араластырып, дайын болғанша бұқтырамыз. Суы азайып, макарон піскен кезде Маги дәмдеуішін салып, қақпағын жаппай араластырып 2-3 минут ұстаймыз. Міне, осылай Маги сыртына қарап түскі ас дайын болды. Дәмі расымен дәмді екен, қарапайым, тез, әрі тойымды, ұнады. Осындай спонтанный рецепттерді жақсы көрсең, жазылып кет.